Сатираның саңлағына айналған жазушы Сабырбек Олжабайды 60-та алқымдады. Журналист 1957 жылы 24 наурыз күні Бөген ауданы Шалдар кеңшарында дүниеге келген. Еңбек жолын Созақ аудандық молшылық үшін газетінде әдеби қызметкер болып бастап, редактордың орынбасары қызметіне дейін көтерілген. Талай тұлғамен үзеңгілес болды. Мен өзі жеке басым проза жағынан кеткенімде басқаға жоқпын. Ал енді бұл прозаны да жазады, журналистиканы да, сатираны да, драматургияны да қатар алып отырған азамат. Мұндайларда жан жақты дейді. Арнайы шығармашылық сырласу әдеби кешіне қаламгердің замандастары, достары жиналған. Олардың әрқайсысы сатириктің сан қырын ашты. Бірі қызықты оқиғаларын еске алып, халықты күлдірсе, енді бірі ескі естеліктермен елді елең еткізді. Мен оған кейде былай әзілдеп айтамын, ол сатирик қой енді. Мына 60 жыл дегенге кезде, мен 60-қа келіп қалдым деген уақытта, құтты болсын 60-ың, 60 деуге әлі жалғысың деп қоямын да, жаңағы. Өзі сатирик болғаннан кейін жаңағы ұйқастырғаным ғой. Шындығында да оның өзі жасы 60-қа келгенімен оның қаламы қуатты, әлі күнге дейін жас жігіттей жаңағы журналистикалық шеберлігі, ұшқырлығы әлі де басым. Созақ ауданының құрметті азаматы, Қазақстанның құрметті журналисі, тағы да осындай осы қаламның арқасында осынан жеткізген әуелі Құдай. Одан кейін мен қаламның құдіреті деп ойлаймын. Мен осы өзі осы салаға келгеніме, өз саланы таңдағаныма, осыдан бақыт тапқаныма, осы жетемін деп осы бір өзімнің армандаған кейбір шыңдарыма жеткенім үшін мен өзімді бақытты санаймын. Сабырбек Олжабай 1986 жылдан бері журналистер одағының мүшесі, Қазақстан Республикасы Жазушылар одағы жанындағы найзагер қауымдастығының мүшесі, Алтын қауырсын сыйлығының иегері. 2005 жылдың қорытындысы бойынша облыстың ең үздік жазушысы номинациясының Қазақстан Республикасы Жазушылар одағы облыстық филиалы белгілеген Садықбек Адамбеков атындағы сыйлықтың лауреаты, қоғам және мемлекет қайраткері. Алдағы уақытта да тың туындыларды дүниеге әкелетін талантты жазушыға ұзақ ғұмыр тілейміз. Лаура Сарман, Толқын Бәкірқожаев, Нар Ньюс.